Қызым, қызым, қане тұра ғой. Сабаққа баруың керек. Ау, анашым, иә, қазір жата тұрайыншы, өтінемін. Жарайды, 10 минут қана жатасың. Ал мен қазір саған тамағын дайындағанша, сен уже тұратын бол, жарай ма? Аха, жарайды. Жақсы. Так, сосиска қосып жіберейін. Так, все дайын. Ту, қызым әлі тұрмаған ба? Қызым, қызым тұрсаңшы. Сен 10 минут жатам деп едің ғой? Ау, анашым. Кешіктім ба мен? Өлі, заттарым қайда мен? Сумкамды алайын да кете берейін. Сен жаңа айтып едің ғой, 10 минут қана жатам деп едің. Ал мен келсем әлі ұйықтап жатсың. Бұның не? Уже шай дайын. Бар да тезірек жуын, а то шынымен де кешігесің. Ой, жарайды. Бол, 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 үлгермейсің әйтпесе. Мә, күшті ғой, жұмыртқа әдемі пісіріпсіз. Иә, бол, тез шайын іш, шай қойып берейін әкел. Жақсы, рахмет. Әке, сіз де жұмысқа барасыз ба? Иә, жұмысқа барамын. Сені жолай алып кетейін. Мектебіңе апарып салам. Жарайды. Ал жақсы, кеттік болды. Мәссаған, мектептің сырты әдемі екен. Тезірек кірейін. А, сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе? Қайда жүрсің? Сабақ баяғыда басталып қойған. Ағай, мен білмей қалдым. Мен жақын деп ойлағам, кішкене алыстау екен. Мен бірінші рет келіп тұрмын. Бірінші рет келіп тұрмын де. А, жақсы. Екінші есіңде болсын. Сағат сегіз жарымда емес, 8:15-те басталады. Жарайды, кешірім сұраймын. Жақсы, кір тезірек. Рахмет сізге. Менің мектептегі бірінші күнім осылай басталды. Маған мектептің іші өте қатты ұнады, себебі өте үлкен және де әдемі. Мен бұл мектеп осындай соншалықты әдемі екен деп ойламадым. Және мына ақтың ішіне білімділердің суретін салатын сияқты, бірақ та әлі ешкімнің суреті тұрған жоқ. Ал мүмкін мен тұрып қалармын. Ей, қыз, не тұрсың армандап? А, иә, кіріп бара жатырмын. Так, осы кабинет, бірінші этаж. Аха, осы кабинет екен. Уф, жарайды, кірейін. Сәлеметсіз бе, ағай? Мен кешігіп қалған сияқтымын ғой. Иә, еще как кешіктің. 15 минут бойы қайда жүрсің? А, айтпақшы, сен кімсің? Че-то сені танымай тұрмын. Ағай, мен жаңадан келген оқушымын, есімім Медина. А, Медина де. Жарайды, жаңадан келген? А, иә, иә, бір оқушы жаңадан келу керек деп еді ғой. Қане, отыр, отыр, кешірім сұраймын. Жарайды, мәссаған. Қандай сабақ? А, қазақ тілі ма? Математика? Алып келсем екен, ұмытып кетпесем екен. Алып келдім бе? Алып келіппін. Медина, телефонын салып қой. А, иә, қыз. Мә, мектептің де, сыныптың да іші өте әдемі ғой. Ей, пст, пст, Медина. А, сәлем. Сәлем, қалайсың? Жақсы, рахмет. Менде де бәрі жақсы. Қыздар, сөйлеспейміз, сабақ өтеміз. Мен сендерге айттым, 70-ші бетті ашып отырыңдар деп. Ал тақтаға, так, тақтаға. Мен емес, мен емес, мені емес. Ағай, мен шықсам бола ма? Давай, шық. Уф, наконец-то. Аха, берілген жаза бер. А, Кәусар, не анау партаның үстіндегі? Косметика ма? А, иә, ағай, не істейсіз? Дереу сумкаңа салып қой, оны қоңырауда аласың. Ту, ағай, тұра берсінші, ештеңеге мешать етіп жатқан жоқ қой. Жоқ, қазір директор кірсе, көрсе мынаны, сені мектептен қуып жібереді. Жинап қой ананы. Естерінде болсын, бұл жерде тек білімділер оқиды. Ту, жарайды. Ту, мешать етіп жатыр ма сол? Хотя бы тарақ тұрсыншы, шашын тарап отырам. Жарайды, бірақ аналардың бәрін жинап қой. Міне жинадым. Балалар, қоңырау болды. Жаңа үйге осы тапсырманы аласыңдар. Жақсы, сау болыңдар. Сау болыңыз, ағай. Медина, келесіде тақтаға сен шығасың, дайын жүр. Ту, жарайды. Хей, сәлем, Медина. Сәлем. Сенімен танысайын дегем ғой. Жүр, кеттік, асханаға барып әңгімелесейік. Жарайды, қарсы емеспін. Кеттік тезірек. Так, сен не аласың? Мен гамбургер алатын шығармын. Ағай, маған осыны беріңізші. Аха. Тағы? Сосын бір сок аламын. О, то есть кофе. Мен болсам, мен хот-дог аламын. Жалпы, сен өзіңді де таныстырып кетсең, мен сенің атыңды да білмеймін. Менің есімім Гүлназ. О, Гүлназ, танысқаныма қуаныштымын. Иә, мен де. Иә, өзім жайлы айтатын болсам, мен доппен ойнағанды жақсы көрем. Негізі көбінесе баскетболды өте қатты жақсы көремін. Мә, күшті. Мен доппен ойнағанды ұнатпаймын. Мен осы, короче. Осы корочесі несі, айтсайшы? Қандай сабақ жақсы көресің? Мен негізінде ешқандай сабақты білмеймін. Чё? Ештеңке білмеймін? Сен сонда бұл мектепке қалай түстің? Бұл жерге тек ақылдылар түседі. Әлде байсың ба? Иә, баймын. А, түсінікті. Бәсе, қалай сен ештеңке білмей бұл мектепке түсе алмайсың ғой? Мен негізінде байдың қыздарын уже жек көремін оларды. Себебі олар нечестно ғой. Мысалы, сен ақшаңмен бұл мектепке түсе саласың, ал кейбіреулер бар еңбегімен оқып, сөйтіп түседі. Иә, бірақ та мен мамам осы білімділермен оқып, сен де білімді боласың деп жіберді. Енді мен де үйренгім келеді. А, түсінікті. Жесеңші, әлі отырсың ба гамбургеріңді әлі жей алмай? Иә, иә. Бол енді, қазір қоңырау да бітеді. Кеттік. Қазір қандай сабақ? Қазір қазақ тілі. Жүр. Хей, Медина. Ау, не болды? Сен хотя бы қазақ тілін білесің бе? Жоқ. Өлә, не білесің сен? Қандай сабақты білесің? Ешқандай деп айттым ғой. Жарайды, үйрен. Ей, қыздар, сөйлеспейміз. Қане, мына қыз кім? Ол жаңадан келген оқушы. А, жаңадан келгенмін де. Қалай, қазақ тілін жақсы білесің бе? Ал онда тақтаға шықшы. Ой, жарайды, сағат тұрамын. Аха.